biz bastagan barcha Alata Opto Marketining boshlari. Berekalaringiz qutlu bo'lsin. Ko'ngil kuyimen yana. Энди сиздин айтуунуз менен халал болуп отур, Аллага шүгүр. Бирок мына ёлканы ала алмадык, ренжимеңиз энди, э? Ёлка тура берсе боло ма? Тура берсин. Биз ёлкага сенбейбиз, бирок аяздага сенебиз десең, ойнойт айтам, Кудай сактасын, э. Эстип отурмун, өтө ак көңүл жан экенсиз, күчтүү мама экенсиз, мама. Шыны, мен асырап аңызчы, мама. Мен сизди мама дейм болду. Бүгүнөн баштап сиз менин мамам боласыз, Бекбол, сен менин папам боласың десең, ойнойт айтам. Алатау Опто Маркетинг генеральный директоры Бекбол Мырзаны ортага чакырабыз. Бекбол Мырза, кош келдиңиз. Сиздин кешиңизди жүргүзөм деп сакалымды алмай келдим бүгүн. Саган жаксам болду Бекбол. Еще дареттен келдим десең. Киген кийими удобная дейди. Ким жазган аны? Не удобный кийим, ишкин кийбейин чыгар энди. Киген кийими удобная дейди. Жасын мойындамайтын жас көрүнөтүн дейди. Деп жазыпты мама, мен эмес айтып аткан. Маған ашуланбаңыз, өте жас көрінесіз. Жібек жолы бекетінің футбол саласында орасан зор үлес қосқан тұлға Алатаудың ағасы Есбол Мырзаны қошеметпен ортамызға қарсы алайықшы, Есбол Мырза. Слава пацана деген сериал көрдіңіз ба? Аға. Мәке Адидас деген сіз ба? Қош келдіңіздер. Футболист деген ал. Енді Магуайр ма не? Беке сіз де футболист па? Бәрі мәне, мә, онда. Мен тез-тез бітір футболникті. Енді ана Сайра ханымға бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Жаңа осының алдында Сайра ханымға бір подарки берген кезде кез келген клиентті күліп қарсы алып, күліп шығарып салады деп. Өте көрініп тұр. Сонда күшті. Жылдам жүре ма сонда? Өте жылдам ба? Не істейді бұл кісі сонда? Қызметкер сатушы. Тез сатамыз онда, деп сатып жүре ма? Алатау компаниясының 2023 жылғы Әзілқой приколист номинациясымен Сәрсенбаев Асқар Мырза марапат. Асқар приколист, қошемет қайда ғой? Приколистсің ба сен? Сен біреу тұратын адам сияқтысың ғой екен? Кел енді Асқар, бізді күлдірді енді бір рет, кел. Бір анекдот па, бір нәрсе айт, кел онда. Қазір емес? Қашан? Тек магазин дейді ма сонда? Магазин шыққаннан кейін серьезно болып қала ма? Ойлашы, магазин серьезно кішіне кірсе деп. Асекен красавчик, молодец. Басың бос па? Не дейді? Уже күлдіртіп отыр ма? Ана жақ магазин ба не? Жеке проблемасын жұмыспен шатастырмайтын қызметкер номинациясымен Байзакова Камшат ханым марапат. Хош, Камшат! Жеке проблемасын вообще айтпай ма не? Бұл кісі вообще жеке проблемасын жұмыста айтпай ма? Қалғанда бәрі айтанды болып тұр ғой сонда, иә? А, күшті, молодец. Асқар, өзің жеке проблемаң прикол салып жүрсің ба? Рахмет, Камшат, сізге. Қанша бала шағасыз екен? Екеуі ма, Аллаға шүкір. Қай жылысыз? 96-сың ба? Жөнім, жөнім. Түрің 76 ғой сенің. Күліп отырыңыздар, е? Аға, тамақ ішіп алыңыз. Ел, Асқар, бір жіберейін ба осы жаққа? Асқар, мына жаққа келіп күлдіріп кетесің ба? Манас, оң қол екен Бекболдың. Молодец, оң қолың әдемі екен. Бірақ сәл оң қолың толып кеткен екен. Бірақ ұялмайық, әнді өзіміз ішкім түсіріп жатқан жоқ. Мен ашкидегі жігіт, менімен бірге келген мобилограф жігіт. Уайымдамаңыздар, көз көрмейді десең ойнайдам. Ол не түсіріп жүрген өзі білмейді десең ойнайдам. Әзілдім, Шәкәрім деген жігіт менің інім, 13 ешкісі бар. Шынымен 58 қой, 13 ешкісі бар, Аллаға шүкір. Және жақындасам ол ешкіні еш шығады десең ойнайдам. Әзілдім, Шәкә деген інім ғой, әзіл түсінеді. Ол да сақалы бар, Есбол Мырза, аяздағы сенбейді. Бірақ Снегурочкаға сенеді. Не ғой, мен негізі былай біртүрлі деп тұрған жоқсыздар ғой, иә? Нормально кетіп жатыр ғой, иә? Мына жынды ма деп ойлап қалмаңыздар. Мен жынды емес. Иә. Жоқ. Кішкене қызық болсын деп жатқаным ғой. Мен жынды деп ойлап қалмаңдар. Мен психпын десең. Ау, не дейсіз? Мен сізді бала кезден көремін. Бала кезден көресің ба? Мен әлі баламын ғой деп бүйтіп. Бала болып қалсаң ойнай айтамын. Рахмет сізге, мен көрсеңіздер. Рахмет қарындас. Бүгін фотограф түн өзі хиджаппен жүр ғой. Не деген кеш мынау? Құрметті Алатау, жаңа жыл құтты болсын! Рахмет. Рахмет, отыра беріңіздер болды. Есбол Мырза, сіздер шапалақ бұрғы ғымай ма? Шапалақ ұрса да күнә ма не? Шапалақ ұрсаңыздаршы хотя бы. Есбол Мырзадан сұрайтын болды мен ұстазым Есбол болды.
Респол мырза, не істейін? Уағыз қосшы. Ойнашы, уағысында отсаң, шапала құрып. Алтын, ай, молодец, жасылан, өй, жаным, не аласың, кән? Мама, деш, жасылан, кән? Жо-жоқ, сен жақ, өзің танда жасылан. Кішкентай бала, бала тілі бал дейді ғой өзің танда. На кімнің бұл паши? Наски аласың ба? Өй, жаным, наски. Аяғың жылыста, сен әлі бойдақсың ғой, өй, жаным. Үйлен, Құдай қаласа. Қай жылысың? 2008. 2008? Жаным, мына бала қиналып істеп жүрген жоқ па? Не болып істейсің сен Алатауда? Продавец консультант. Продавец консультант? Жаным, мынау қанша? Манастың інісі? Жаным, Манас кішкене тамақ берсең өзің жей бермей. Атыңыз? Арман. Арман? Мә. Алатаудың тоқшылық символы. Қош келдіңіз. Арман дегендер красавчик болады. Не болып істейсіз Алатауда? Приемщик. Товар қабылдаймын. А не серьезно айтып тұрсыз бәрін? Ешкім білмейтін товар қабылдап жүрген жоқсың ба? Порошок бірнәрсе қабылдап жүрген жоқсың ба? Жеті түрмесе товар қабылдаймын мен одан бе? Қандай бағдарлама? Қандай бағдарлама? Өлең қой. Мейірі жоқ. Ұрыспашы маған өйтіп? Арман не болды саған? Көмектеспейміз апа өз айтсын. Ол бағдарлама ғой негізі қандай? Мейірі жоқ. Болды ішіп жай сөйлеші болды Арман. Не білейін Арыке? Өзіңіз таңдай беріңіз Арыке. Не керек еге? Оны қойып қой Арыке, оны болмайды саған. Әзілдеп жатырмын, осыны аласың ба? Әй жан, молодец. Дезодорант алып жатыр. Әркім өз проблемасын алып жатыр. Туған ағаңыз, иә? Ерке, сіз не істейсіз? Смотрящий. А, осы жер смотрящийсіз ба? Болды, болды, братан. Сақал, сізде де рабочий ғой, иә? Разнорабочий ма? Рабочий ғой, иә? Аха, болды. Сіз смотрящий болсаңыз, Ерке, сізге көп сұрақ қоймай қояйын, смотрящийларға ұят болады. Мен Арман деген чушпан боламын десем, айтамын. Қандай бағдарлама? Ой, ё-май. Өле, ё-май, өте боқтайды екен десең, а? Әзілдеп отырмын, қандай бағдарлама? Кто хочет стать миллионером? Шапалау құрайық, қошеметтеріміз. Зоя апа, балаларыңыздың бәрі әдемі, Аллаға шүкір, мәссаған. Күшті, әсіресе ең әдемісі Есбол. Ау, не дейсіз? Атыңыз? Зебо. Кім? Зебо. Атың Зебо ма? Мен танысып қояйық, атым Небо. Не бағдарлама? Ойға қарама, Зебо. Ұмытып қалдым. Не дейсіз? Ұмытып қалдым. Сіз бір нәрсе ішіп отырсыз ба, не тығылып? Қандай бағдарлама? Саламатсыз ба? Тура келдіңіз ғой. Осы кісі бағана бері отыр ма, енді келді ма? Енді келді ма? Бәсе бір түрлі болып келеді ғой, жан жаққа қарап. Бір нәрсе ұрлап кеткен адамбыз. Не болды, кімге не көмектесші? Қандай бағдарлама? Сен атың кім? Кебо емес па? А, кім? Зебо, қандай бағдарлама? Қайттан қойшы музыканы, ұмытып қалдым. Қайттан қойық па? Сіз не болды, караокеде жүрсіз ба не? Не болды, Зебо? Қарамашы оға, Зебо. Мақыл, басынан қойшы Зебоға бір көмектесейік, Зебо ханымға. Өшір бол, өшір. Зебо қандай? Білмеймін. Ну? Ну, погоди. Ну, погоди? Қолын түсірші. Футболда стенкада тұрған сияқты екен, ә? Не бағдарлама? Бағдар... Ана, мұрнынандай... Жөнім, тілі жоқ па не? Тілі шықпаған ба не? Кел мына жаққа кел жаным. Мұрны мынандай деп тұр ғой. Жасұлан сияқты екен, иә? Ойнайды кішкентай дегенде айтып жатқанмын ғой. Зебо жа өзін білмей тұрып. Өз білмей тұрды еще көмектесіп отыр. Мә, Зебо. Қандай? Каламбур. А? Каламбур. Не істейді ояқта? Мұрны мынандай не істейді? Күлдіреді, адам күлдіреді. Күлдіреді, иә? Болды, болды. Кімнің? А, смотрящийдің жолдасы ма? Екеуіңіз қарап жүрсіздер ма? Сіз смотрящий, а бұл кісі сіздің смотрящий, иә? Ол сондай болады ғой енді любой жерде. Дұрыс па? Аха. Ерлан Адидас, атыңыз? Салтанат. Салтанат Найк. Басынан бір рет қойып берші музыканы. Саламатсыз ба? Сіз кімді іздедіңіз дегенге келмейді ғой бұл, ондай емес қой. Ертең Алматы қаласында погода. Шапалау құрайық, погода деді ғой. Мәссаған. Сіз не айтсаңыз да дұрыс болады негізі. Бір қой жіберші дейді. Дұрыс! Шапалау құрайық, бір қой жіберші деген. Ойда, ойда. Қандай бағдарлама? Бір қой жіберсін қайталдан. Мен дұрыс. Кімдегім екі рет... Болды, қой жібер. Мен сізге көмектесейім. Сіз дұрыс жауап бересіз по-любому. Сіз дұрыс жауап берейін деп тұрсыз. Человек и закон деп айтыңыз. Человек.
Айтсаңшы. Дұрыс, дұрыс. Сегіз. Өле дұрыс, дұрыс деп қойды. Мен жүргізіп отырмасыз, жүргізіп отырсыз ба? Ареке, таптыңыз. Бір деген алып тағы да бала қойыңыз. Жоқ, человек закон деді. Дұрыс, Есбол мырзаға қош емес. Есбол мырза сізге. А, болды. Сіз тек халал нәрсе аласыз ба? Болды, ренжімеңіз. Музыка мен кең шорт аға. Сіздің не деген көйлек киіп алғансыз бүгін? Өте күшті көйлек киіп алыпсыз. Атыңыз кім? Индира. Индира кім болып істейсіз? Оператор. Оператор? Мына көйлегіңіздің несі қандай? Андай стиль ма, аты ма, не деп? Не үшін келіп отырсыз? Біреудің көйлегі ма? Кең шорт аға. Аха, Индира ханым, көйлектің аты қандай? Стиль ма? Накс, сөйлей ала ма өзі? Ішінен сөйлеп тұр ма? Не болды? Ерасыл, қақ жұмыс істейсің? Не болып деген? Продавец консультант, сатушы. Сатушы, қолым жіберші. Қандай бағдарма, Ерасыл? Новости. Болды, новости болды. Осыдан кейін, мынау саған, Ерасыл. Кішкентайлар үйсіп алдап қоямыз балдаққа. Жастары өте активні, жоқтан бар жасайтын кім? Қиыны әлі, иә? Жоқтан бар жасайтын еңбекқор, красивая Евразия автомаркетінің жанашыры тұлғасы Бота ханымды ортаға шақырамыз ғана. Кім түсіндіре алады? Бетек, араңыз бір түсіндіріп берсінші, соған сары носки бар. Қазіргі заманның шапан құтты болсын, қошемет қайда! Арнайы бекеңе тігілген. Ереке, сізге керемет сыйлығымыз осы бекеңнің пиджагы. Құтты болсын. Тұрманы жақырай. Қатарқын қайтарсын дейді. Оне там жүріңіздер. Әзілдеп отырмын. Инстаграм команда Касса. Жамиля. Сайора. Сайора. Айдана. Айдана. Несібелі. Несібелі. Ешкім есімде қалған жоқ, әшін сұрап отырмын. Жоқ. Не үйткені бұл жігіттің Светі есімде, қожасының Светі. Ішімен 50 сентке ұқсайды екен. Команда Алатау. Енді бұл жігіттердің атын білемін. Наурыз, Бегарыс, Берік және Абылай. Аттарыңыз? Мен атым Бота. Бота? Үміт. Үміт? Айка. Айка? Майка деп қойсаңшы. Ойладым. Зебо. Жоқ, Зебо әзілдеп отырмын. Мен шыққанмаңыз, иә? Қаскелең намын есен қайтам ғой, иә? Мына жерінде Зебо деген жазу тұрмасын. Аяқтың өкшесімен. Сіз бірақ дауысыңыз шықпай қалды ғой, иә? Атыңыз? Шығып тұр ба? Бегарыс. Түсіндің ғой, Бекжан. Абылай. Сен Абылай пиджагын шешіп қойсаң болады. А, көйлек өтіктелмеген ба? Болды, болды, түсіндің аға. Зоя апамыздың атынан 20 мың, Бекболдың атынан тағы да 20 мың ағайын. Дұрыс па, Бекбол? Не үшін бір түрлі қарап тұрсың, Бекбол? Есбол братанның атынан дұға. Зоя апа, просто мына жерде мен кішкене ақшаны көбейтіп отқан себебім, мына жерде 8 адамды 20 мыңды 8-ге бөлсек қалай болады екен ол? Бүгін жұма еще десең, қалай болады екен? Аз болып қалайын деп тұр ғой, соның бір 5 мыңнан хотя бы, иә? Иә деп қояды Зебо. Иә десем Зебо, иә деп қояды. Оларға да 500 теңгені берсең де болады, түрлері молоко болып тұр ғой кәдімгідей. Темірлан түрі сүт болып тұр ғой, сүт. Еш ана күйіп кеткен сүттер болады ғой, бетте тасып кеткен сүттер. Ойнайдыр. Е, молодец сен. Қараш, Темірлан красавчик. Темірлан, сен не жұмыс істейсің? Продавец консультант. А, продавец консультант. Сен аға күн ыстықта далаға шықпа. Аға. Түсіме сүтке қарай ма? Сүтке қарайсың ба? Сен көп қарасайшы сүтке. Сен точно сүтке қарайсың ба? Қара бір нәрсеге қарап жүрмейсің ба? Алатауда свет өшсе осы жоғалатын сияқты бірінші, иә? А, Темірлан қайда деп таппай жүрсің, иә, өйткені еще жанымда тұрса мен де жерде тұрмын деп ойлашы. Темірлан қайда қасында тұр, иә, әзілдеп жатырмын. Тимур, нормально ғой, иә? 40 мың теңге болсын, Зоя апа, өздеріңіз ақылдасып дос бол. Ақша бар ма или өтірік біреумен сөйлесіп жатырсың ба? Телефон өшіп тұр негізі, әшейін сөйлесіп жатырмын. А, не дейсіз? Неғ оларға оңай? Не болды? Ақша тігіп мұрса бастадыңдар ғой сендер. Не істейік, не аларға берейікші онда, иә? Ұят болмасын үлкендерге, иә? Не болды? Не болды күшіктер ұқсап? Біз үреміз деген сияқты.
Ауылдың кішік сияқты не істейсіздер? Үлкендер үрісін бірінші, сендерге мысықтығын қойып береміз. Оп оңай ғой. Аға, өле мұны қам, иттің досын сүнеді ана мұсап. Көмектесіп отқаншы, дайынсыздар ма? Кеттік онда, команда Алатау дейм, әдемілеп кені. Команда Алатау, жібер! Who let the dogs out? Who let the dogs out? Шабалам құрай, күштен күшті. Абылай, красавчик, мен күшті рөді кесін, Абылай. Түріне қарасаң, Алабай сияқты да? Бірақ үргені кәнден иттерсең, әу-әу-әу деп қойды. Ау, беке не дейсіз? Бекең бірәсе айтам дейді. Не болды беке? Өзі итті жақсы көреді, итке теңестіре береді адамдардың бәрін. А, өзі сондай ма? Итке теңес... Өзі Алабай сияқты ғой негізі? А, өзі ит жақсы көреді екен ғой. Ит жеті қазынан бір дейді. Бір керемет бол, бір шабалақ ұрып қойыңыздар Алатау командасына. Абылай, сен ең жақсы көретін итің қандай? Овчарка. Овчарка, қанша жасынан бастап итке жақсы көріп өстің, құмары болдың? Кішкентай кезден бері. Кішкентайынан, иә? Ит қатты жақсы көресің бе? Жоқ, қатты емес, нормаль. Ой, жақсы көресің, иә? Бағасын, иә? Мысалы, Темірланды қандай итке теңейсің? Доберман. Әй, қаққа барасың, әй, қаққа! Өшір болды. Сен қаққа барасың, әй! Жоқ, сен анау бала қаққа барадыр. Есі дұрыс па? Атың кім еді? Алға қарай тартып кетті. А? Бекжан. Алға қарай тартып кетті? Ал кеттік. Команда Алатау, қошемет қайда, жібер! Қошемет қайда, Алатау! Мына жақ шапалық қатты тұрып кететін сияқты, өйткені жастар өте көп. Зоя апа, өзіңіз бір ауыз айтасыз ба? Онда 80 бересіздер ғой. Беке айтып жібересіз ба? Кім? Мама айта ма? Мама айта ма? Шапалау құрайықшы, жезде өз атынан 40 мың теңге, қошемет қайда? Балалар, мына 40 мың сіздерге. Өздеріңіз 5 мыңнан бөліп алыңыздар. Және де үлкендерге 40 мың теңге, Зоя апамызға қошемет қайда? Кім алады? Алабай алсын, Алабай, Алабай. Өзім тілінде сөйлесін енді. Шапалау құрайық Темірлан бауырымызға, красавчик. Арман бауырымыз, сіз шығасыз ба или? Бір би ғой, қызбен билемейсіздер. Бүгін біреу-біреумен билемейді, тек еркекпен еркек билейтін күн бүгін. Алушыларға ет шұжық өнімдерін балғын түрде ұсынып, өз ісінің уақытылық ұқыптылығымен қарағаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Жұмысыңыз табысты да берекелі болсын дейді. Шапалақ қошеметпен Утеева Үміт! 2023 жыл қорытындысы бойынша Алатау компаниясында әркез тауарлардың сапасы мен ассортиментін қадағалап дейді. Компанияның дамуына үлес қосқаны үшін сізге алғыс білдіреміз. Жұмысыңыз табысы да берекелі болсын. Шапалақ қошеметпен Баймырза Индира! Сізге 2023 жыл қорытындысы бойынша Алатау компаниясында сатып алушыларға және сапалы қызмет көрсетіп, өзіңізді жақсы қырыңыздан көрсете білгеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Жұмысыңызда табысыңызда берекелі болсын. Шапалақ қошеметпен Жанабаев Ақылбек мырза! Мына 500 мыңды алып адам танымай қалды ғой уже. Билеп шықса, ал құтты болсын Ақылбек айжанына. Құтты болсын. Шапалақ қошемет тұрып қойыңыздар. Сізге 2023 жыл қорытындысы бойынша Алатау компаниясында склад бөлімінде тазалықты сақтап, тауарлардың жүйелі тұруына атсалысқаным үшін алғыс білдіреміз. Жұмысыңыз табысты да берекелі болсын. Қошқаров Аманжол. Қошемет қайда Аманжол? Бұл жерде бар ғой, мына Арман балам түсінбей отырған шығар. Түсінбей отырған, 500 мыңнан беріп отырсың. Негізі біздерде мына 5 жыл еңбек еткен сотрудниктерімізге 5 жыл болған кездері біздер 500 мыңнан ұсынамыз. Апала құрып қойсаңыздаршы бір қан. А души. Үміт әпке, сізге тағы да тілек бұйырып, енді өзіңіз бастаңыз енді. Бұл 500 мыңға қалай жеттіңіз, соны айтыңыз. Мен Алатау автомаркетінде 5 жылдан аса жұмыс жасап жатырмын қазір. Ет шұжық бөлімінде. Аманжол бауырымыз, сен үлкен сияқтысың ғой, шашыңнан көрініп тұр ғой, айта бер. Көп-көп рахмет, не айтарым білмей тұрмын қазір. Дауысын шығар, ел ақшаны қайтар! Өзі сондай не надо деген сөзбен туылған екен. Адам бірінші сөзі мама или папа болады ғой.
Бұл кішкентеген Нұрия кәні дейсе, не надо деген ғой бұл кісі. Негізі біздер мақтанғымыз келген жоқ. Былай үндемей молча бергіміз келді. Но осы жердегі бірге істеп жүрген мына жана қолбасшыларымыз солар қоймады. Мына торжественный түрде берейік, мына халық ел көрсін деп. Осыларың еңбегі зор деп, мына Нұрболға біздер үй алып бердік. Мына үй, мына Тұрсына екеуіне, енді баласы келіне. Бұл үйленген жоқ, бұл бала енді сол үйленіп, Тұрсынай мамасымен бірге тұрсын деп, енді қашанға кімменен дос болменен тұрады деп, өзінің семьясы бар. Сол себепті бұларға біздер үй алып бердік, соның кілтін тапсыруға рұқсат етіңдер. Шапалақ ұрайықшы Нұрбол бауырымызға квартира. Нұрбол, құтты болсын. Жеше, Бекен, не айтарымды да білмей қобалжып тұрмын. Сіздердің алдыңызда мен бас иемін. Тамерлан шақырайын ба? Тамерлан, мах, мах десек. Осы Нұрболдың тойын точно жүргізіп берем маған. Мен номерімді жазып алыңыздар. Точно жүргіземін 500 мыңға. Жүргізіп берем маған. Оны айтам, жүргізіп берем сен, Нұрбол. Үйленесің ғой, Құдай қаласа, мен тойын жүргізіп берем. Суретке түсіп алайық. Иә? Жақсы қыз бар Нұрбол саған. Жақында түрмеден шығады десең айтам. Оны айтам, Құдай сақтасын. Ойлаш, ешқандай дүние ақша емес. Қасиетті мекенге, Умраға жолдама құрметті ағайындар. Сәрсенбаев Асқар Мырзаға қошемет шапала құрып қойыңыздар. Алатау компаниясының атынан Умраға жолдама құрмет тағайындар. Қасиетті мекенге. Сәрсенбаев Доспол Мырза. Дегендер қамын жегендер. Манас Жұмабаев Манас Мырзаға қошемет шапала құрып қойыңыздар шүкәна. Асқар, иманың шегіп кесін. Естіп атырмын сен иманың прикольчик екен. Енді осындай керемет Умра жолдамасынан кейін ойын ойнатқан қалай болады екен беке? Бәріміз серьезный болып кеп, менде жүрегім елжіреп кетті кәдімгідей. Или Есбол Мырза, бір күшті ойын бар, дәрет алып жарысамыз ба? Ойын айтам. Даже капучино пахнет как мужчина, даже Аль Пачино хочет быть как Баке. Баке в этом шапане круто пахнет на коне. У него огромный план. Баке брат Чингисхан.